Мектепті заманауи басқару моделі. Өңір ұстаздары облыстық семинарда бас қосты. Оқу тәрбиесін ұйымдастырып, үлкен ұжымға басшылық етіп отырған озат көшбасшылар өз тәжірибесін көрсетіп, оқу ордасын жаңа бағытта басқарудың қыр-сырымен бөлісті. Ел болашағы үшін мектеп рөлі ерекше. Ертеңгі ел тізгін ұстайтындар алдымен осы білім ордаларында шыңдалатын ескеру қажет. Сондықтан ондағы білім сапасы мұғалімдердің біліктілігі мен осының бәрін бір жүйеге түсіріп, ұйымдастыратын көреген басшының орны ерек. Облыстық семинарда бас қосқан педагогтар қауымы өзара тәжірибе алмасып, сапаны жақсарту тақырыбында пікір алмасты. Семинарды аталмыш мектепте өткізуіміздің басты себебі, бұл мектеп облыс бойынша білім беру ұйымдарының үздігі және озық білім ордасының бірегейі болып саналады. Семинардың мақсаты үздік мектептің оқуға әдістемелік және тәрбие ісі жөн бойынша жұмыс тәжірибесін тарату болып табылады. Семинарда осы мектептегі директордың орынбасарлары мектептің оқу тәрбие жұмыстарын тиімді жоспарлауда заманауи тәжірибелерімен бөлісіп, сондай-ақ оқушылардың білім сапасын арттырудың тиімді жолдарын көрсетеді. Нөмір 60-шы мектепте бүгінде 3000-ден астам оқушы білім алады. 300-ге жуық мұғалім қызмет етеді. Саны емес, сапалық жағынан да білім ордасы көпке үлгі болып отыр. Бұл басқарып отырған мектеп басшысының қабілеттілігі деді әріптестері. Мектепте көптеген жаңалықтар болып жатыр. Білім беру саласына қойылатын ең басты талаптардың бірі ізгілендіру, демократияландыру болатын болса, сол ізгілікпенен, ынтымақ бірлікпенен нәтижеге қол жеткізу барысындағы жасалып жатқан жұмыстардың мақтануға тұрарлық жақтары өте көп. Соның біреуін ғана айта кететін болсақ, былтырғы 2020 жылы бұл 60-шы жалпы білім беретін орта мектептің педагогикалық ұжымы республикалық деңгейдегі үздік мектеп номинациясы бойынша 8,5 миллион гранттың иегері атанған. Семинарға қала және аудандардың мұғалімдері шақырылды. Офлайн форматта 40 педагог қатысты. Айта кеткен жөн, 60-шы мектеп 2020 жылы үздік білім беру ұйымы номинациясын жеңіп алды. Биылда қала бойынша білім жағынан мектептер арасында көш басында келеді. Аружан Қаратаева, Азамат Әмірешев, Ақтөбе телеарнасы.